Ассалаумағалейкум ағайын, сіздермен бірге мен Казаниме каналы, және біздер бүгін 15-ші бөлімді, яғни манга түрінде айтып беретін боламыз. Ал енді мен алдыңғы видеоларым 300 және 336 лайк жиналыпты. Сіздер комментарий жазып олардың даму үшін үлес қосыңыз. Және бұл жолы біздер жігіттер қыздар келісіп алайық, 400 лайк жеткізіп тастасаңыздар, мен 16-ші бөлімді дыбыстауға көшетін боламын. Ал енді жақсылап отырып печенье, шай қойып алыңыздар, біз бастаймыз. 15-ші бөлім Денджи мен Резенің арасындағы диалогтан бастайды. Екеуі бір жаққа қашып кетер, бірақ Денджи қайда деп түсініксіз жайтта отырған кезінде. Денджиға Резе: "Біз ешкім таппайтын жаққа барайық, сол жерде бақытты өмір сүреміз" дейді. Денджи бұның бәрі мен үшін ба деп тұрған кезде Резе: "Мен сені сүйемін" дейді. Денджи кішкене ұялып тұрған кезде Резе: "Сен мені сүймейсің ба?" деген кезде Денджи: "Мен де сені сүйемін" деп, бірақ деп соңғы кезде маған жұмыстарым өте қызық болып кетті, сондықтан мен бұл жерде қалғым келеді деп өзінің бұл жерде үйреніп қалғанын Резеге жеткізеді. Сол сәтте Резе: "Жарайды, түсінемін. Ал сенің менен бөлек жақсы көретін басқа бір жан бар ма?" дейді. Ал Денджи болса деп ештеңе айта алмай тұрған кезде Резе сүйіп жібереді. Артынан фейерверктер атылып, әдемі көрініс болып, керемет сүйіс болып атады. Бір кезде Денджи артқа қарай ұшып құлайды. Неге десеңіздер, Резе онымен бірге французша сүйісіп, яғни тілмен тіл тартысып сүйісіпті. Денджи бір кезде тіліне қанай бастайды. Сөйтсе біздің Реземіз Денджиді тілін тістеп алған екен. Елки-маталки. Әйтеуір бір сүйісі де бір дені дұрыс болмайтын болды. Денджи бізде шын жылы арадан айналуға тырысқан кезде, бізде Резе оның қолын кесіп тастап: "Мен сенің жүрегіңді алсам, сен қарсы болмайсың ба?" деп тұрған кезде бізде акула жын келіп, Денджиді құтқарып алады. Әлгі бим бізде, яғни акула жын, біздің шын жылы арадамның қауіпті сәтке түскенін сезіп қойыпты. Бізде бим әлгі қызын Резенің бомбаның иісі шыққанын сезіп қояды. Сөйтсе бұл Резе дегеніміз бізде бомба жын болып шығады. Бомба жын? Өте керемет экшн басталайын деп тұр. Бомба жын. Акула жын бізде Денджиді алып қаншалықты қашуға тырысса да бәрібір ұсталып қалады. Сол кезде Резе: "Сен егер Денджиді жіберсең, мен сені тірі қалдырам" дейді. Бірақ акула жын бізде өзінің акула қалпына айналып, әлгі Денджиді құтқару үшін Резенің жарылысына төтеп бере алмай талып қалады. Солай істеп жатқан кезде ол жерде де бір жын аулаушылар пайда болып, Резені ұстамақ болғанда Резе оларды барлығын жарып жібереді. Осылай Резенің көңілі ауған кезде әлгі акула жын Денджиді алып қашып кетіпті. Одан кейін бізде бір әйтеуір клубтан пайда болады, яғни төбелесу клубы. Ол жерде бізде Аки барлығына сабақ беріп жатыр екен. Яғни ол сабақ беріп отқан жоқ, оны бір досы шақырған екен. "Төбелесіп көрші, төбелесіп біздің балдармен" деп. Әлгі серіктесі Акиді өзінің отрядына шақырады, яғни тобына. Аки қарсыласқаннан кейін әлгі серіктесімен 5 жылдан кейін вице-капитан боламын деп, Акиді сол кезде қайта шақырамын деп айтады. Бірақ бір жаман жері, Аки оған дейін тірі қалмайды. Яғни ол өмірінің көбісін әлгі пеште жын алып қойған екен. Ал бізде пеште жын: "Сенің жолың болды, мен де тезірек өлгім келеді" деп Акиге айтады. Аки болса өлгеннен не пайда деп, екеуінің арасында өте қызықты диалог болып қалады. Екеуінің арасында өте қызықты диалог болып жатқан кезде, бір кезде есік қатты қағылып, "Аки, астыға түс" деп айқайлайды біреу. Аки түсінбей қалады. Астыға түссе, астында Денджи мен әлгі акула жын келіп тұр екен. Акула жын: "Бомба жын осыяқа келе жатыр, ол тапанша жынның досы" деп айтып үлгергенше ар жақтан Резе келіп қалады. Сөйтсе бізде Резе бұрында жын аулаушы болып істеген ба, оны сол жердегі адамдар танып қояды. Бірақ оны ешкім ол жерге кіргізбегендіктен Резе өзінің бомба күшін пайдаланады. Ал бұл жерде бізде сапер есімді жын аулаушылар бар екен. Олар бомба секілді тапанша жындарға қарсы ұйымдасқан топ екен. Аки бізді Денджиді алып құтқаруға кеткен кезде серіктесі: "Сен менде қарыздасын" деп, яғни Акидің өзінің жұмысқа алынуына әлі де жақсы ниеті бар екенін ескертіп қоймай қояды. Резеден өте көп қан кете бастайды, яғни жоспары орындалмайды. Өйткені бұл жерде сапер деген атты жын аулаушылар оған қарсы тәсілдерін қолданып қояды. Резенің қандары өте көп кете бастайды. Сөйтсек бізде әлгі екі сапер оның жүрегінде және ішіне қарай бір жіп сияқты бірдеңке өсіретін әйтеуір трюгін қолданыпты. Яғни осындай бомба, динамит деген сияқты жындарға қарсы. Резе өзі басынан қалыпқа келе алатындықтан ол Резе өзінің басын жарып жібереді. Әлгілердің барлығы шокта болады. Бірақ олар Резенің өзінің басынан қалыпқа келе алатынын
Білмейді. Резе өзінің басын алып ішке қарай лақтырып жіберіп, ол жердегі бүкіл жын аулаушылардың барлығын жарып жібереді. Резе шабуылға кірсе, бір жын аулаушының қолын тістеп алады. Ал сырттағы жын аулаушылардың бәрі таңғалып шоктан әлі шығамай жатыр. Өйткені мына жақта басы жоқ дене жүгіріп келатқандарын көргенде олардың бәрі шок болады, және ол дене әлгілерді құшақтап алып жарып жібереді. Ал ғимараттың басқа бөлімдегі жын аулаушылардың барлығын көзін бірінен кейін бірін жоя бастайды. Әйтеуір ішінің бәрін тағы да жарып тастап жатқан кезде бір жын аулаушы Кон деп әлгі түлкіні шақырады. Бірақ біздің Резе өте пысық және шапшаң екен. Әлгі түлкіден қашып құтылып кетеді. Және жаңағы түлкіні шақырған жын аулаушыны ұстап тұрған кезде түлкі келіп жұтып қояды. Неге десеңіздер, бұл жерде вице-капитаны келіп жәлгі Кон деп шақырып әйтеуір жегізіпті. Түлкі болса, маған не жегіздіңдер, бұл өте жаман дәм деп кетіп қалады. Вице-капитан серіктесінен айырылғаннан кейін әлсіз болып қалады. Дәл тура осы сәтте біздің Денджиді әлгі машинамен Аки әкетіп баратыр екен. Аки басып бара жатқан кезде алдан Резе шығып қалып, әлгі екі жын аулаушының басын көтеріп тұрады. Яғни жаңағы серіктесі мен вице-капитанның басын. Акидің зәресі қалмай қалады. Сөйтіп ол машинаның, яғни педалін до конца басып, тек қана алдыға деп тұрған кезде біздің анимеміз бітіп қалады. Ал ендеше көрермендерім, сіздерге бұл аниме қалай? Жалпы 15-ші бөлім ұнады ма, ұнамады ма? Комментарий жазып кетіңіздер. Сіздермен болған мен Казаниме каналы. Қоштаспаймыз.